Көкшетауда сауда орталығы өртенді. Тұрғын үйге жапсарлас орналасқандықтан құтқарушылар бірден тұрғындарды сыртқа шығаруға тырысты. Бұл жердегі дүкенде негізінен киім-кешек сатылған. Таң атпай тұтанған өрттен орталық көшелер жабылып, қала іші азан-қазан болды. Құтқарушылар бірден бес қабатты үйдің жоғарғы қабаттарынан баспалдақпен 43 ересек адам мен 10 баланы сыртқа шығарды. От лаулап жанбаса да қара қою түтіннен тұрғын үйге қолқан жаратын ыстың иісі тарады. Ал киім-кешек сататын сауда орнындағы дүңгіршектерде сатылымдағы тауарлар бөлініпті. Қазір шыққан шығын мен өрттің себебі анықталып жатыр. Сағат 8:30-9 арасында өте қатты жағымсыз иіс басталған түтін басталды. Өрт сөндірушілерге хабарластым, ол кісілер бұл жаққа қарай шыққандарын айтты. Дегенмен де жалпы подъезден түсу, үйден шығу өте қиын болды.